Құрметті достар, биыл біздің бақта алма ештеңе жоқ. Мен осылай сиыр бүлдірген теріп жүрмін.
Домбалақ бақшаны мал бытшын шығарды ғой. Талай ғасыр болған тал ағаштары құшақтасаң құшағың жетпейді. Сиыр бүлдірген, қой бүлдірген деген қалым болатын мұнда. Қазір бәрі мал таптап тастаған ғой. Өкінішке орай мал қазір бағылмайды. Соның арқасы. Тура жүзімдей өсіп тұрмын, жүзімдей. Мені жүзім сияқты. Үзіп-үзіп жей бер. Тура жүзім сияқты. Салбырап, салбырап, мен қалай өсіп тұр.
Бір жегенде жүзің жейсің ғой. Видеоның астына комментарий жазып қоятындар табылады. Кеш бізге, бізде деген деп. Сенем жігіттер. Бізде де сондай керемет болатын. Екі ай болды. Жаңбыр жоқ, жаз құрғақшылық. Сондықтан енді жеміс жидектің бәрі нашар биыл. Құрметті достар, енді сиыр бүлдіргеннің дәмін айтып енді кеткізе алмаймыз. Тәтті қышқылдау болады. Енді ауылда өскен, бұны теріп жеген адамдар біледі енді дәмін. Бүгінгі осы, келесі кездескенше аман есен болыңыздар.